бүгінгі сабағымызды бастамастан бұрын бізге кім қонаққа келгенін бірге тауып көрейікші? Көз қаншайымы, дұрыс айтасыңдар балалар. Балалар, көз қаншайым жанында нелер ұшып жүр? Көбелектер. Осы көбелектерді көз қаншайымға жетуіне көмек береміз бе? Олай болса, барлығымыз орнымыздан тұрып, көз қаншайыма біз қандаймыз деген сұрақты бірге айтып көрейік. Кәне. Біз қандаймыз, қандаймыз. Көбелектер ұшты ма балалар? Жоқ. Ол үшін сендердің көмектерің керек. Кім көмектесер? Мейлі ғой Раяна. Қандайсыңдар дейді? Қандаймыз, өте жақсы. Тағы кім көмектесер? Келе ғой Бекас. Жарайсыңдар. Тағы кім келеді? Келесің. Алғысыңдар, ақылдысыңдар. Кім келеді? Келе ғой тоқсан. Әдемісіңдер, әдептісіңдер, жарайсыңдар балалар. Отыра қойыңыздар. Балалар, сіздер көбелектерді көз қаншайымға жеткізу арқылы табиғатқа үлкен жауапкершілікпен қарайтындарыңды білдірдіңдер. Балалар, келесі кезекте барлығымыз ортаға шығып, тақтадағы суретті таңдай отырып, топқа бөлейік. Кәне, таңдай қойыңыздар. Жапырақтар, бөлмелеріңізді құртып. Жарайсың. Ой. Жарайсың. Топ. Кет. Қайда? Кет. Үй жұмысына не бердің? Кім айтады? 78-ші бет, 79-ші бет жаттап. Жақсы, кім айтады? Мен. Жақсы, келе қойсың. Ғылымға көңіл бөлсеңіз. Онда болмасам да ұқсап қалып бір ғалымды көрсеңіз, ондай болмақ қайда деп айтпа ғылым сүйсеңіз. Сізге ғылым кім берер? Жанбай жатып сөнсеңіз. Дүние де өзі, мал да өзі, ғылымға көңіл бөлсеңіз. Өзің үшін үйренсең, жамандықтан жиренсең, ашыларсың жылма-жыл, біреу үшін үйренсең. Біреу білмес сен білсең, білгеннің бәрі тұл. Сөзіне қарай кісіні ал, кісіге қарап сөз алма, тез үйреніп тез жойма, жас уақытта көңіл бөл. Жарайсың. Тағы кім айтады үй жұмысы? Келе ғой. Абай құнанбай, ғылымға көңіл бөлсеңіз. Болмасаңда ұстап бақ бір ғалымды көрсеңіз, ондай болмақ қайда деп айтпа ғылым сүйсеңіз. Сізге ғылым кім берер? Жанбай жатып сөнсеңіз, дүние де өзі, мал да өзі, ғылымға көңіл бөлсеңіз. Өзің үшін үйренсең, жамандықтан жиренсең, ашыларсың жылма-жыл, біреу үшін үйренсең. Біреу білмес сен білсең, білгеннің бәрі тұл. Сөзіне қарай кісіні ал, кісіге қарап сөз алма. Тез үйреніп, тез жойма, жас уақытта көңіл бөл. Өте жақсы, жарайсың. Тағы кім айтады үй жұмысын? Бекасқа келе қойшы. Абай құнанбай, ғылымға көңіл бөлсеңіз, болмаса да ұсақ уақыт бір ғалымды көрсеңіз, ондай болмақ қайда деп айтпа ғылым сүйсеңіз. Сізге ғылым кім берер? Жанбай жатып сөнсеңіз, дүниеде мал да өзі, ғылымға көңіл бөлсеңіз. Жақсы, жарайсың, өте жақсы балалар. Балалар, бүгінгі біздің сабақтың қонағы бағана кім еді? Көз қаншайымы. Балалар, сіздерге бүгінгі сабаққа көз қаншайымы өзінің жапырақтарын сыйға тартады. Сол жапырақты сабақ соңында санай отырып, өздерінің ұпай сандарын шығарасыздар. Көз қаншайымы сіздерге балалар, үй жұмысына да 2 ұпай береді. Жарайсыңдар балалар. Балалар, көз қаншайым тапсырмасын бірге орындаймыз ба?
Өз ханшайымы бүгінгі сабаққа өте қызықты тапсырмалар алып келіпті. Олай болса балалар, өз ханшайым сұрақтарына жауап берейік. Қазір қандай жыл мезгілі? Күз. Жақсы балалар. Күз мезгілінің қандай ерекшеліктері бар? Өте жақсы балалар. Күз айлары қандай айлар? Жоқ, күз айлары мақал қараша, қыркүйек. Сонда бар қыркүйек, қазан, қараша, желтоқсан, күз мезгілінің айлары. Өте жақсы. Қазір қандай ай? Қараша. Өте жақсы. Қазан айының орысшасы қалай аталады? Октябрь. Өте жақсы балалар. Күзге байланысты қандай мақал мәтелдер білесіздер? Күздің бір күні, қыстың бір айына сұрайды. Өте жақсы жарайсыздар. Балалар, яғни бүгінгі біздің сабақтың тақырыбы күзгі уақыт. Күз бір жақып толады. Оқулықтан балалар 80-ші бетті ашып қойыңыздар. Бүгінгі сабақтың мақсаты балалар сөйлеу барысында мақал мәтелдерді, нақыл сөздерді, бейнеалды емес тілдік құралдарды қолдану. Мәтінді дауыстап түсініп, рөлге бөліп, мәнерлеп теріп оқу. Бүгінгі сабақта сіздерге күз ханшайымының тапсырмасын бірге орындап көрейік. Міржақып Дулатов қазіргі Қостанай облысының Жангелді ауданындағы Қызбел ауылында дүниеге келген. Ол шығармаларын түрлі жанрда жазған. Бақытсыз жамал атты шығармасы қазақ әдебиетіндегі тұңғыш роман болып саналады. Алғашқы кітабы Оян қазақ. Міржақып Дулатовтың алғашқы кітабы қалай аталады? Оян қазақ. Балалар, сол кітаптан қысқаша үзінді тыңдап көрейік. Өлеңнің не туралы екенін бірге тауып көрейік. Көзіңді аш, оян қазақ, көтер басты, өткізбей қараңғыда бекер жасты. Жер бет, дін нашарлап, қараңғы, енді жұрты жарамасты. Лайза менен түтсе де, жалтысын қазақ оян бар. Шығалы бердің бізге, ой Аллай. Балалар, яғни жастық шақты біз босқа жұмсамай, неге арнауымыз керек? Оқу, білімге. Жарайсыңдар балалар. Балалар, биыл Міржақып Дулатовқа 140 жыл толып отыр. Яғни Міржақып Дулатовтың балалар мерейтойы бізде аталып өтіп жатыр. Балалар, Міржақып Дулатов туралы сіздерге қосымша ақпаратты міндеге дайындап қойдым. Сыныптан тыс уақытта келіп танысуларыңызға болады. Қазір балалар күз ханшайымның тапсырмасына оралайық. Балалар, сіздермен бірге күз ханшайымның тапсырмасына. Балалар, берілген суреттерді мақал мәтелмен сәйкестендіреміз. Қане, аяғына келе ғой. Қай суретке барады? Өте жақсы. Жарайсың. Келе. Таусар, келе ғой. Көктемде түскен бірден күзде мындай болады. Қай суретке барады? Өте жақсы. Кел, айтма, келе ғой. Сөйлеміз сол ғой. Көктемде түскен бір сүрге қой. Жемісі көп ағаштың бұтағы сөйлес. Қай суретке барады? Жақсы.
Жарайсың, өте жақсы балалар. Жарайсыңдар балалар. Балалар, оқулықтағы 80-ші беттегі мәтінді бірінші тыңдап Міне күз келді. Анда-санда таңертең салқын болып қояды. Аспанда бұлттар қатар, сіркіреп жаңбыр да жауып тұр. Маса шыбын құр-құмырсқа жоқ болып кетті. Құстар жылы жаққа ұша бастады. Қарлығаштар көктем көріп еді. Аспанда тырналар да тізіліп ұшып барады. Ағаштардың жапырақтары сарғайып түсіп, шөптерден қурап қалған. Егіншілер астығын жинап алыпты. Ал балалар, осы мәтінді өзіміз кітаптан оқиық. Қане балалар? Кім бастайды? Қанбек келді. Жырақ болады. Міне күз келді. Анда-санда таңертең салқын болып қояды. Аспанда бұлттар қақтап, сіркіреп жаңбырда жауып тұр. Жақсы, Айсұлтан. Маса шыбын құр-құмырсқа жоқ болып кетті. Құстар жылы жаққа ұша бастады. Раяна. Қарлығаштар көктем көрінеді. Аспанда тырналар да тізіліп ұшып барады. Жақсы, Айхан. Ағаштардың жапырақтары сарғайып түсіп, шөптер де қурап қалған. Егіншілер астығын жинап алыпты. Өте жақсы балалар. Мәтін не туралы? Көз Туралы балалар. Енді мәтіннің астындағы тапсырмаларды бірге орындап көрейік. Балалар, бұл поэзиялық шығармаға жата ма? Жоқ. Балалар, прозалық шығармаға жата ма? Иә. Прозалық шығарма дегеніміз не? Қара сөзбен бейнеленген әдеби туынды. Балалар, яғни бұл мәтіндегі ішіндегі сөздердің барлығы бізде күнделікті естіп жүрген сөздер. Келесі, оқиға қара сөзбен баяндалған ба? Иә. Өте жақсы. Сюжет жағынан көлемді ма? Жоқ. Балалар, яғни көлемі қандай? Шағын. Тексеріп көреміз ба? Кел, Раяна, тексеріп көреміз. Дұрыс жауап бердік па? Жарайсыңдар. Тағы да кім тексереді? Айхан, кел ал. Дұрыс жауап бердік па? Жақсы. Ажар, кел ал. Тексеріп көрейік та. Міне күз келді. Анда-санда таңертең салқын болып қояды. Жақсы бала. Жарайсыңдар бала. Жақсы бала. Балалар, келесі тапсырмасына қарайық. Келесі тапсырманы балалар тақтаға кім шығады? Берілген мәтінді оқып, қазір оны талдаймыз. Келе отырсың. Бірінші сөйлемді қойып. Аспанда бұлттар қақтап жаңбыр сіркірейді. Балалар, бұл сөйлем бізде мәтінде кездесе ме? Иә. Жақсы. Тағы да кім оқиды? Каусар, келе отыр. Келесі сөйлемді оқып. Құстар жылы жаққа ұша бастады. Бұл мәтінде бар ма? Ағаштар жапырақтары сарғайып түсіп жатыр. Бұл мәтінде бар ма? Майсана, келе отыр. Егіншілер астығы жинап алды. Бұл мәтінде бар ма? Бар, балалар. Балалар, бұл аталған ақпараттардың бәрі мәтінде бар. Мәтін не туралы? Күзгі уақыт, яғни күзгі мезгіл туралы балалар. Мәтінде балалар, күз мезгілі келгенде табиғаттың өзгеру туралы айтылған ба? Иә, балалар. Қане болады? Жауапты бірге тексеріп көрейік. Әңгіменің негізгі идеясы балалар, күздің келуі мен табиғаттың өзгеруі. Дұрыс па? Жақсы балалар, жарайсың. Балалар, тапсырманы орындап болса, барлығымыз бірге орнымыздан тұрып, бір серік алайық.
қимылдарды бірге жасап көрейік. Келесі. Жарайсыңдар бала, өте жақсы. Второй. Жарайсыңдар бала. Келесі балалар, сіздерге қараңдар. Күзгі мезгіл далада қатты жауын жауды. Менің денем мамандай су болды. Мен оны көрдім ба? Яғни балалар, келесі ойын бізде, келесі тапсырма ойын арқылы, яғни көру, сезу арқылы ойынды ойнаймыз. Қазір сіздерге тақтада балалар, ақ сандық және көк сандық берілген. Сіздерге және мына жерде аталған сөйлемдерді орын-орнына саламыз. Bir söyleyeyim dağılıp okuyun. Yapraklar sargaydı. Biz onu isteyemiz baba. Görüyoruz. Hani öte жақсы жарайсың. Ернар келе ғой. Ал, bir söyleyeyim dağılıp okuyun. Таңертең суық ауа. Таңертең су ауаны біз не істейміз? Сеземіз бе? Көреміз. Сеземіз, өте жақсы. Келе ғой. Ал, бір сөйлемді ал, оқи ғой. Салқын жаңбыр. Салқын жаңбыр, не істейміз оны? Өте жақсы. Бейбарыс келе ғой. Құрт құрмысқа індеріне тығылды. Көрді. Өте жақсы. Аяна келе ғой. Тырналар тізіліп ұшты. Көрді. Өте жақсы. Келе қоясың ба? Келе. Екінші молы егінге үнсіз ғана қуанды. Өте жақсы бала. Жарайсыңдар бала. Күз қаншайым тапсырмалар сіздерге ұнап жатыр ма? Жақсы балалар. Олай болса балалар, келесі тапсырмаға көшейік. Балалар, келесі тапсырма сіздерге топтық жұмыс. Әр топқа кесте беріледі. Сол кестені сіздер толтырасыздар. Орында болғасын, ортаға шығып, оны қорғайсыздар. Қане балалар, бұл тамшылар тобынікі, келесі жапырақтар тобынікі. Барлығымыз бірге жұмыс жасаймыз. Орындарында тұрып, бір-біріне көмектесіңіздер. Жер астында. Олай болса балалар, жапырақта толғыртаға шақырайық. Балалар жапырақта толғыртаға шықсына, келесі топ оны
ақшаны жинаймыз, егін жинаймыз. Өте жақсы, жарайсыңдар балалар. Әне, сал, отыра қойыңыздар. Келесі. Келесі отырмай. Күзгі жаңбыр суық болады, жәндіктер індеріне тығылады. Күзгі Құстар. құстар жылы жаққа ұшады. Өте жақсы. Ағаштар сарғайып жерге түседі. Күзгі емес, егін өлу. Жақсы балалар, өте жақсы балалар. Ал көз қаншайымыз келді балалар. Осы жолы барлық топтағы қатысушыларды бағалайды. Себебі балалар, біз барлығымыз бірге. Жарайсыңдар балалар, өте жақсы. Олай аталса болар, келесі тоқсымаға. Бағалауларын алуларын келе ма? Келе ма? Олай болса сіздерге балалар, міне тақтада ортада берілген күзгі еңбек, күзгі бау-бақша туралы осыған қарап, әр топ мәтін құрайсыздар. Дайындалып алыңыздар, ортаға шығасыздар. Тоқты жұмыс. Нені көріп тұрмыз, қараңыздар? Ал, сіздерге жақынырақ нүктеге қояды. Осыған қарап, сіздер шағын әңгіме құрайсыздар. Ал. Дайынсыздар ма? Кім шығады? Айсұлтан, келді ғой. Бұл менің үйім. Үйімнің қасындағы менің бау-бақшам. Қасындағы оның ағаштары сарғайып жатқан. Жақсы тағы. Олардың қастарында кірпілер, Жүрия. сосын қап толы бидай. Өте жақсы. Жақсы, жарайсың. Ал. Тағы да кім келеді? Менің үйім жандарында бау-бақшам бар. Сосын сарғайыватқан ағаш бар. Кірпілер бар. Бір қап толы бидай бар. Өте жақсы, жарайсың. Бұл жерде ата-әжемнің үйі бар. Бұл жерде ата-әжемнің бау-бақшасы бар. Ата-әжемнің үйінің жанында кірпілер жүр. Ағаштар сарғайып жерге түсіп жатыр. Атаммен жинаған бір қап бидай бар. Өте жақсы, Райан. Келе ғой. Мына жерде ағашым бар, сарғайып. Жапырақтар сарғайып, иә, ағаш. Жапырағы сарғайып. Кірпіктер жүр. Қап толы бар. Қап толы не бар? Жем бар. Өте Жемістер бар. балалар, біз осы жемістерді не істейміз, балалар? Қысқа, азық етіп, оны сақтаймыз. Келе қойсам. Бұл менің үйім. Бұл менің үйімнің жанында бау-бақша бар. Менің үйімнің жанында кірпілер жүр. Ағаштар сарғайып жатыр. Гүлдеп жатыр. Өсіп жатыр. Үйдің жанында кірпілер жүр. Жақсы, балалар, осы үйдің жанында кірпілер не үшін жүр деп ойлайсыздар? Жерге түскен жемістерді кірпілер алып
Өте жақсы. Олар да балалар қысқа не істеп отыр? Балалар көз мезгілі балалар. Адамға да, жануарға да, құсқа да барлық табиғат тіршілік иесіне көз мезгілінде біз қай мезгілді айналамыз? Қысқа. Ал тағы Кәусар келіп. Бұл менің отбасымның үйім. Менің отбасымның үйінің қасында біз отбасымен өсірген бау-бақша бар. Оның қасында үлкен ағаш бар. Мен анаммен өсірген гүлдеріміз бар. Және де біздің үйіміздің қасымызда кішкентай көкелер жүреді. Өте жақсы. Жарайсың. Келесі, келе ғой. Бұл менің ата-әжемнің үйі. Бұл мен ата-әжеммен салған бау-бақша. Бұл біздің үйдің жанындағы ағаш. Біздің үйдің жанында кішкентай кірпілер жүгіріп жүр. Мен атамен бір толықа бидай жинадым. Өте жақсы, жарайсың. Тағы кім шығамыз бала? Келе қояйық. Бұл менің үйім. Оның қасында бажайып жатқан ағаш бар. Біздің үйімнің қасында кірпілер жүр. Мен әкеммен бірге бидай жинадым. Бау-бақша толы жемісті. Өте жақсы, жарайсың. Міне балалар, бізге берген күз ханшайымның сыйлығы да өз мәресіне жетіп, ортайып қалыпты балалар. Ал балалар, енді балалар, сіздер бүгінгі біздің өткен тақырып қандай болды? Өз мезгілі балалар. Бүгінгі күз ханшайымның сіздерге берген тапсырмасы ұнады ма? Балалар, сіздерге балалар тапсырма орындаған үшін ұпай берді ма? Сол ұпайды не істейміз балалар? Қазір бірге санап, тақтаға өздеріңіз ұпайларыңызды көрсететін боламыз. Ал балалар, өз ұпайларыңызды санауға дайын отырыңыздар. Ал Раяна, сіздер нешеу? 8 ба? Даже Раяна, яғни Раяна соған 8 ұпай. Айсұлтан, сіздер? 6. Жақсы. Айхан, сіздер? 8. Өте жақсы болды. Келесі. Ажар, сіздер? 4. Жақсы. Ал Кәусар? Менде 5. Жақсы. Кәусар, сізде байғы? 3. Келесі Бекарыс, сізде? 5. Келесі Айсана? Менде 3. Өте жақсы. Не балалар, сіздердің бағаларыңызды, балалар, ұпай сандарыңызды күз ханшайымы бүгінгі сабаққа санап берді. Балалар, сіздерге күз ханшайым тапсырмалары ұнады ма? Олай болса, балалар, күз ханшайымға бәріміз бірдей балалар. Сабаққа балалар. Кері байланыс берейік балалар. Қане балалар. Барлығын мына жерге келіңіздер. Барлықтарыңыз келе қойыңыздар. Қане, сіздер барлығы түсінікті жасылды, құрамы бар дегенде, келесі сарыны, түсініксіз дегенде қызылды. Қане. Жарайсың, яғни бүгінгі сабақта барлығыңыз балалар түсінген екенсіздер. Жақсы, жарайсыңдар балалар. Қане орныңызға барайық. Балалар, енді балалар, бүгінгі сабағымыз осымен аяқталды. Сіздерге күз ханшайымының қалған сыйлығын беседірік үшін сіздерге қазір бөліп берейік. Кәне, кімге оңға толтырайық? Сіздер нешеу? 5. Мен сізге нешеу берем тағы?
үшеу, төртеу, бесеу. Жақсы балалар. Балалар, күз ханшайымның жапырағы жай жапырағы емес, оның сыйлығы және сіздерге берілген сөздері бар. Еңбекқор бол, білімді бол деген сіздер өте жақсы. Ал сізде ажар нешеу? Төртеу, есеге алтау берем. Біреу, екеу, теорема біреу, екеу, үшеу, төртеу, бесеу сіздер. Алтау сізге төртеу берем. Біреу, екеу, үш. Ал балалар, сабағымыз аяқталды.